Apple компаниясы патентті бұзғаны үшін 862 миллион доллар айыппұл төлеуі мүмкін. Сот алпауытты Висконсин университеті қызметкерлеріне тиесілі технологияны заңсыз қолданып деп айыптап отыр. Ал ол технологияға патент 27 жыл бұрын берілген екен. Дәлірек айтсақ, Apple зерттеушілердің процессорлар жұмысының тиімділігін арттыруға арналған және энергия үнемдейтін жүйесін смартфондар мен басқа да құрылғыларына орнатқан.